дайынымызның эсас мевзулары. Ишгал улынған Қырымда Русия орбит әлемлер кешіре. Бұзым үшін үлдегі Армания ем. Евровижнде Русияны тақдым етежек Юлия Самойловаға Украинаға кірішу ясақ етілді. Қанун әркес үшін бұр олмала. Қырым ишгалі Русияге не берді? Нарушила мои хорошие отношения с родственниками на Украине. Бүгін Қырым ишгалінің 1119-жы күні эфирде Заман студияда сіздермен Шевкет Наматуллаев сәлем лайым. Украина қауіпсіздік қызметі Юлия Самойлованың Украинаға кірішіні ясақ етті. Самойлова Русияны Киевде өткерілежек Евровижн 2017 ярышында тақдим етмек керек еді. Русия оның намзетіні көстерген соң белле олды ке Самойлова Украина қанунларына бозып, 2014 сенесі ишгал улынған Қырымны зиярет етіп концерт берген. Украина қауіпсіздік қызметі Русия ватандашы Юлия Самойлованың Украинаға кірішіні ясақлады. Бұл қарар оның Украина қанунларына бұзғанына дайыр берілген мәліметтер сасында алынды. Қанун әркес үшін бір олмалы. Украина жөнебінде теракт ешкелеткен тақым яқаланды. Украина қауіпсіздік қызметі білдіргеніне көре бұл инсанларға Русия реберлік еткен. Утақымға шымды қызмет ве сабық Украина хадимлері, арбилері кірейкен. Одесса сакені тақым елбасшылығында бұлынған. Қапсызлық қызметі Одессада 9 инсанны яқалаған. Шарқы ве жүнібе регионларда арекет еткен Русия мақсус қызметлері ағының оғына алдық. Русия Федерациясының истекбарат идаресының аляқалары барыды. Шымды қызмет еткен ве сабық арбейлерден ибарет бір ақ стратегик объект ве арбей объектлерге кірмек үшін вазифе алды. Оңа Украин арбейлерінің ерлері ве арекетлері аққында гезлі малыматына оғренмеге емер етілді. Екінші вазифе – Джиниби вилайетлерде Украина ватандашларына қаршы терактларға азырлық көрмек тұр. Русия арбей қобетлері ишгал улынған Қырымда арбей талимлер кечере. Олар мартының 20-сінде башланды. Талимлерде Қараденіс флоты арбей кайынат күчілері иштырак ете. Огреновлерге 2,5 бенден зияде еніш аскерлері, яне десант, 600-дан зияде арбей техника, гемі ве учақлар желпетілді. Талимлеріні террористик телекесі артқаны үшін башлағанлар. Ербір регионда вазифелер бежермеге азырмыз ең қысқа мүддетте, білесіңіз. Еніш аскерлері Армавердайқы учақ аланындан көтеріліп, берілген вазифені яқшы бежерді. Бұзым үшін бірде бір мания йоқ. Қараденізде мартының 20-де Украина ве НАТО талимлері өткерілді, анда гемелер желпетілді, аскерлер суда майынларыны қыдырып, йоқ етмелерін өгіренділер. Украина арбилері террористлерінің водяной көйіне олған ұжыма қыбетлерінің көстерділер снарядлар, мескеневлер янларына түші бұйық чұқырлар қалдырған. Мартының 20-сінде водяной көйі жеварында Украин арбилері ве ДНР террористлері арасында арби чатышмалар олып кечті. Сонра террористлер көйге қаршы ГРАД системасы бастасынен ұжым еті башлаған. Ұжым нәтижесінде снарядлар доғы мұнда келіп түшті. Бұ АТО қаритасында олған ән сынжақ нұқтасыдыр. Минометы, ракеты системы залпығы ғыңю, БМ-21 град. Бұ градтан қалған парчалардыр. Вадяной көйінде арбей пиадичелер тұрған тарапқа ұжым етіледі. Парчалар топраққа олебірін кірді ке, чықарып оламайық. 10 метр месафеде сәкінлер яшай, олар душманың ұжымынден зарар көрелер. Кутра в котра страждая від провокаційних дій противника. Ұжым олғанда бізге қаршы не чалыша екен деп, чықы бақмаға істедім. Ләкін ғрат системасы чалышқанына анлаған сон, чықмаға қорқтым. Чигоз давасында Корчалайджи тарафының шаатлары дыңленді. Қырым татар фаалжилері Рустем Рифатве, Нариман Джелял 2014 сенесі 26 февраль күні Русия тарафдары митинг іштіракчилері тарафындан провокациялар олғанын айтып берділер. Бұне бірабер Ақтем Чигоз кімсеге әмірлер бермегенін білдірділер. Нариман Джелял митинг арфесінде олып кечкен Меджлис президиумының топлашуында не олғанын да қатырлады. Нариман Джелял Костердеке февраль 25-де Кундус Меджлис бинасында президиум топлашуы олып кечкенеді. Ләкін бірде бір қарар қабыл етілмеді. Ақтем Чигозның топлашуыда
хатырламай. Меджлисны топлап, тедбірні кечірмек ме, йоқ ме, бахмаға, қарар алынғаны да. Қырымыжғалы Русияге проблема қошты. Қырымыжғалынан үш иллығына русиялы мұстақыл журналист ве блогер Саша Сотник Москва соқақларында Қырымыжғалы Русияге не берді ве ЛНР ве ДНР-ні өзіне алмаға азырлар ма кібі сұвал берді. А вам что дал Крым наш? Возможность туда путешествовать, ездить летом, отдыхать. И планирование туда, возможно, даже переехать. Я считаю, что это праздник. Вы не считаете это праздник? Нет. Так, а что вам дало присоединение Крыма к России? Ничего. Совершенно ничего. А если завтра господа из так называемых Донецкой и Луганской народных республик попросят присоединить их к России, принять состав России, это надо сделать, на ваш взгляд? Вот вы бы присоединили? Если они согласятся, но это, думаю, чревато большими последствиями для России. А Крым не чреват? А Крым для меня, мне кажется, нет. Почему? Потому... А санкции? Ну, санкции переживем. А кто ввел санкции? Кто ввел санкции, вы знаете? Вот против вас. Против меня, мое государство. И вам это нравится? Ну, что делать? Смотрела телевизор, да, вместе, так сказать, с Крымом. Да, была, ну, мысленно. Если Донецкая, так называемая, народная республика и Луганская народная республика попросятся в состав России, их надо принять или нет? Ваше мнение? Я думаю, да. Но нужно людям помочь. Все-таки они страдают из-за этой Украины. Им нужно помочь. Их нужно. Я вот даже, когда смотрю, мне даже жалко людей. Наверное, все-таки должен быть референдум. Не так, как с Крымом, да? То есть их его взяли, а у нас не спросили. Мы поговорили в семье о том, что это событие произошло, о том, что нам повезло быть в это историческое время, когда Крым вернулся в Россию. А что лично вам дал Крым наш? Присоединение. Ну, национальную гордость. А в материальном плане? Ничего. Для меня присоединение Крыма вообще ничего не дало. Даже скорее нарушило мои хорошие отношения с родственниками на Украине. Крым чей? Не наш. Алдырмақ олмас, чықармақ керек. Пуши водицада Джирло шифаханесынан сайбы Курешіле бинадан Донбастан кочкенлеріні чықармаға істей. 2014 сенесі яздан берілі шифаханеде 160-тан зияде кочкен шақыс яшамақта. Олар женгтен қачтылар, шымды есе яшамаға башқа ерлері йоқ. Булевхаларына Джирло шифаханесынан сакенлері чықарды. Базар ертесі күні мында каскалы инсанлар тоқмақ ве балталарынен келді. Олардан барысы пенчерелеріні сындырмаға эмір берген. Пенчерелеріні қырыңыз. Не епасыңыз шымды милиция келеджек. Атеш ашылған соң үжім өткенлер тоқтады. Айдар батальонының азасы Андрей Мажинхов аваға автофегенден атеш ашта. Сіз бәлкі де башқа бір шей апарыдыңыз, бірсінің аяқларыны сындырырыдыңыз бәлкі, менісе инсанчасына әрекет еттім. Үчім өткенлер өзіні бинаны тамир етмеге әмір алған құрыжылар оларақ танытты. Полиция келгеніне қадар олар кірішті жамларына қырдылар. Веб-подстанцияны ұшықсыз қалдырдылар. Бұл подстанция Пущеводицаның аманымын ярысыны темен етті. Олар қорчалайжы әлетлер ве телерінің чықардылар. Азбар сапыркысы тұрнауыч лескер ве янғын помпасы азыр тұра. Донбастан көчіп келген 160-тан зеде инсан мұнда 2014 сенесінің язындан берлі яшай. Сонқы елдіва мұнда вазиет кергін қала. Мұнда газ ве ұсытуф чоқтан йоқ. Электрикісе сық-сық кесіре. Янардағда кебір күн провокацияларыны беклейміз. Мұндақы яшай шарайтлері шыфаха неге бенземей. Луганскттан келген ықтиярлар Екатерина ве Иван Ганаслар күчік бір одада қалам. Ескіден екі одалы дәйрелері барыды. Ершейні ташылап келдік. Киевде де тыншылық йоқ. Де құвалар, де су, де ұшықны сондырелер. Инсанларына мұнда гонулілер ерлештірді. Акимиет қаршы де ғаледі. Бірде бір аңлашма шартлары олмады. Бізні мұнда ерлештіріп, көчіп келгенлерінің весіқаларыны берділер. Мұнда ешайымыз деп езілді. Ве кімсе бізні темеді.
Шындай сегерлі акимиет Шифаға неде көчіп келгенлер үшін ресми ерлер айрылмағанына білдіре. Итсанларға тек малюматнен ярдым әдмеге азырлар. Киевде вақтынша көчіп келгенлер ерлештірілмей, Абалонь район девлет мемориетінің ве Киев мемориетінің фондлары йоқ. Дегер регионларда олған ерлер аққында хабер өтеміз. 2016 сенесі бинаның яңы сайбы пейдалды. Вячеслав Гаманай. О, тоқмақлы инсанларыны кетірді. Инсанлар чықарылсын істей. Құрыжыларыны кірсетіп, тамир ішлеріне башламаға істейім. Март айында көчіп келгенлеріні тенбейледім. Енді суғы дегіл, ев тапмақ мүмкін. Инсанлар чықмаға істеймей. Ескіден Бұшыфахане Киев су каналына айтады. Сонра оны Янукович үлі әлі Гелес шаркеті сатын алды. Вячеслав Гаманай бұ шаркетінің ұқықшысы еді. Инсанлары мен ке, о Шифаханенің формаль сайбы ола. Бұ сақты бір шаркет. Гаманай оның ұқықшысы еді. О шаркеттен айрылып, 6800 метр кәрені 5 миллион гривнаға сатын алды. Инсанлар махкемеде мәскер әрекетлерінің қанунсыз ұлғанына ізбатлайжақ ола. Шымдалек Шифаханеде геже күндіз невбетчілік япалар. Роман Спиридонов, Асан Иминов, Эльдар Тарахташ, Заман, АТР. Усад қазыр ұлған соңки хабермыз әдепіңізге қайырлы ақшамлар тілейм. Невбетеке қырым татар тілінде заман яйыны саат 21-де шығажақ. Бір саат бірқач дақадан есе яйынымызны бүгін программасы девам ете. Көрішкенде АТР-ден айырылманыз.